Сендер болсаң, туардай іркіп тінім, қашар менің жанымнан сылтық мұңым. Мен сендердің шөлдегі бір түп гүлім, сендер барда самғайды бүркіт жырым, сендер барда сезбеймін, сездірмеймін ұйығымның. Арқа тірер жалғанда сендер барда, өзім кетсем, мұңдылау әнім қалар. Рухани кеште Фариза ақын бауырластарма өлеңінен үзінді оқып, өзі ашып бергендей болды. Я, расымен де ол өзі кетсе де, артында өшпейтін өлеңдерін қалдырған жан. Алақандай манашта туып, алталашқа атын оздырған тұлға. Оның есімі өрлік пен елдіктің. Ақиқат пен әділеттің туған халқына деген шексіз махаббаттың баламасына айналды. Ол еңбегін халқы да жоғары бағалайды. Сондықтан да облыс әкімі Серік Шапкенов поэзия кешінде ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың алғыс хатын жеткізді. Фариза Оңғарсынова ұлт мәдениетін дамытуға зор үлес қосқан қарымды қаламгер. Ол төл әдебиетімізге жаңа леп әкеліп қайталанбас қолтанбасын алды. Халқының ыстық ықыласына бөленіп, поэзия Фаризасы атанды. Қайсарлық пен қайраткерліктің символына айналған сыршыл ақын өр мінезімен, өршіл жырларымен дараланды. Келесі туындылары арқылы адам бойындағы асыл қасиеттерді дәріпті. Қазақ аруының биік болмысын, оның қоғамдағы рөлін шеберлікпен суреттей білді. Жауынгер мен жыраулар мекенінде туып, ғасырлар жырымен сусында өскен Фаризаның жұлдызы тым биік, аса шұғылалы. Бұл туралы кешке арнайы келген зиялы қауым мүшелері әдемі естеліктермен жеткізді. Ақынның тұңғыш жыр жинағы Сандуғаштан бері жарты ғасырдан астам уақыт ішінде шыққан ақынның барша кітабы оқырманның іздеп жүріп, оқитын таңдалысына айналды. Бұл үрдіс Фариза ақын дүниеден озғаннан кейін де бір сәтке тоқтаған емес. Бұл кештің ерекшелігі, біз ең бірінші ақынның туған күніне орай, туған елінде жыл бойы өтіп келе жатырған бейлі мерейлі датыға байланысты іс-шаралардың бір жағынан қорытындысыз кетті бейлігі. Және де екінші жағынан ақынды сағынған Фаризаны апамызды Атырау елі сағынды, туған елі сағынды, сондықтан бүгінгі сазды кеште ақынның жанды даусы, жанды бейнесіне көбірек орын бердік. Атырау облыс әкімінің қолдауымен облыс мәдениет басқармасы ұйымдастыруымен іске асып отырған шара. Халықтың ақынның өлеңдері оқылатын кешті сағынып қалғаны байқалады. Оған залда ине шаншар орынның болмауы айқын дәлел. Театр актерлері бұл күні көрерменді махаббат, туған жер тақырыптарына енгізе білді. Ал Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Ақмарал Машимова, қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары заман тобы жиналғандарды мәнді де мағыналы әндерімен қуантты. Нұргүл Сағындыққызы, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.